Осы Евроодаққа кіруге Босния және Герцеговина мемлекеті өтініш білдірді. Бұл туралы одақтың сыртқы және қауіпсіздік саясаты жөніндегі өкілі Федерика Могерини мәлімдеді. Шенеуніктің айтуынша аталмыш бастама ел үшінде, одақ үшінде жақсы жаңалық. Могерини ханым Брюссельдегі жағдай қажетті талаптарға сай келмесе де өтініштің қаралатынын жеткізді. Бірақ сарапшылар бұл мемлекеттің саяси әрі экономикалық тұрғыдан одаққа қосылуға дайын екендігіне шүбә келтіріп отыр. Біз көп ұзама Еуроодақтан ұйымға кіруге жол ашатын кандидат ел мәртебесін алатынымызға сенімдімін. Алдымызда көп жұмыстар тұр. Бұл оңтайлы реформалар жасау міндетті. Бірақ біз бұл жолдан абыроймен өтуге дайынбыз.